армысыздар көрірмен, бүгінде әлемдегі жалпы көңіл күй шарт шадыман деуге келмейді оған себепті көп басты себеп геосаясаттың тұрақсыздығы украинадағы және таяу шығыстағы теке рестердің өзі бүкіл әлемнің жүйкесін жұқартып тұр жүйкесі жұқарып жүрген халықтардың қатарында қазақ та бар өйткені бізге көрші ресей тарапынан күш қолдану жолымен қысым жасалу ықтималдығы жоқ емес бар деп жатады оны жоққа шығару ақмақтық болар еді ресей саясаткерлерінің біздің ауламызға қарап ауық ауық өріп тұруының өзі ықтимал қысым жасауға қаланып жатқан негіз бе кім білсін кезінде украинадаға үре үре ақыры кез келді де әскер кіргізді бет аулақ бұл заманда бәрінде күтуге болады Қазастан ғана емес мысалы бүкіл Европа елдерде қанжардың жүзінде қылпылдап тұрғандай халде орысты өздерінен алыстату жолында украинаға көмекті үйіп төгіп беріп жатыр орыспен шексіп қалу тәуекелі басым елдердің қатарында молдова балтық жағалау елдері польша грузия армения барлық орталық азия елдері тұр мұншама халықтардың көңіл күйі бүгінде шат шадыман емесі де белгілі ал украинада әзірге жаңа жыл мерекесін тойлауға ықылас та мұрша да жоқ украиндықтар алдымен өздерінің соғыстағы жеңісін тойлағысы келеді көңіл күйдің мерекелік емес екені дүниенің әр қиырындағы халықтардың алдымыздағы жаңа жыл мейрамына деген құлшынысы қандай екенінен ақ көрініп тұр әлемде жаңа жылды тойлауға деген селқостықтың табы байқалады ал мерекені тойлау көңіл күйге және жанның тыныштығына тікелей байланысты екен тағы бар жаны тынбай алаңдап жүрген адамдарда мерекелік көңіл қайдан болсын оған мысал да көп соның кейбіріне тоқтала кетпекпіз жалпы орталық азия елдерінің халықтарында біздің жаңа жылымыз наурыз мерекесі деген ұстаным бар дегенмен 31 бірінші желтоқсаннан бірінші қаңтарға қараған түнгі жаңа жылды кернейлетіп сырнайлатып қарсы көп негізінен бұл отбасылық мейрам деп қарастырылады ал бейіл орталық азия елдерінде жаңа жылды қарсалу алу мерекесін отбасыдан тыс орындарда яғни көшелерде дәмханалар мен мейрамханаларда және алаңдарда тойлаудың артық даңғыр дұңғырын шектеу үрдісі бар мереке көбіне балалар үшін мектептермен мен балабақшаларда ұйымдастырылады ал бұрынғыдай ұлан асыр тойлайын деп жатқан ешкім көрінбейді тіпті балабақшалар мен мектептерде де мереке өткізбейміз деп отырған елдерде де бар ол Түркменстан мысалы бұл елде алдымен жаңа жылға дайындық жақсы басталған мерекеге бір апта қалғанда ел билігі көшелер алаңдардағы безендірулі шыршалар мен өзге де әшекейлердің көбін алдырып тастады негізгі деген шыршалар ғана қалдырылды сонымен бірге мектептермен мен балабақшаларда жаңа жыл мерекесінің таңертеңгілік шырша мейрамын өткізуге тосыннан тыйым салынды Түркменстанның имам молдалары да жаңа жылды тойламаңдар дегенді өздерінің уағызында көбейтіп жатыр пайдасы жоқ нәрсеге ақшаларыңды босқа шашпаңдар дейді олар орталық азиядағы өзге елдерде де жаңа жылды естен тана тойлайық деп жатқан адамдар байқала бермейтін сияқты ресейде де сол ресейдің аймақтарында да жаңа жыл екенде босқа ақша шашпайық мерекені тойлап жағамыз жайлауға кетпесін деген ұстаным пайда болды мерекелік от шашуды көбейтпеуді қадағалауда бар әсіресе украинаға жақын жатқан аймақтарда от шашу мүлде болмауды мүмкін мұны ондағы жергілікті тұрғындар арнай операцияға кедергі бермейік деп тоқтатқан сияқты Бір қатар аймақта от шашуға тыйым салынды ресейдің мәскеу липецк ростов воронж воронеж курск белгород орлов рязань мурманск пенза калининград архангельск және вологда облыстары мәскеу маңының қалалары сочи казань самара владикавказ қалалары коми ингуш кабардин балқар және башқұртстан республикалары қырым және хантымансы автономиялық округі соғыс жүріп жатқанда мерекелік астатөкті азайтайық деген бастамаға қосылған жаңа жыл мерекесін ұлан асыр тойламау үрдісі еуропа елдерінде де бар деп жатыр мұның бәрі геосаясаттың тұрақсыздығына халықтардың алаңдауына және жүйкесі жұқаруына байланысты болса керек қазақстанда да отшашуға шектеу қойылып жатыр қауіпсіздік қадағаланады әрі отшашудың шашудың рұқсатсыз саудасына тосқауыл қойылады негізі заң бойынша жай күні болсын береке күні болсын түнгі сағат он ден кейін көшенің тыныштығын бұзған адамға айыппұл салынады түптеп келгенде мұндай заңмен жаңа жыл кешінде сағат 11.00-ден ертесі күнгі он ге дейінгі аралықта мерекелік отшашу жасыған адамға айыппұл салынуы тиіс қазақстанда ұжымдардың корпоративтері жылдағыға қарағында азайған немесе әсіре айғай шусыз өтіп жатқаны байқалады тек мектептер балабақшыларда жаңа жылдық шырша мерекесі жақсы деңгейде өткізіледі әрине әлемде тыныштық болса еш бір елге қауіп төнбесе ешкім өзінің ертеңгі күні үшін алаңдамаса халықтардың мерекесі де жаңа жылды тойлауды әлде қайда жанданған болар еді құрметті көрермендер ютуб арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар